2017 жыл қаңтар мен осы алаудың мен директор. Дина Жоламан қазақтың көк туын көкке желбіретіп, халықаралық аренада ел намысын лайықты қорғап жүр. Қазіргі таңда бұрымды боксшының артынан ерген жастардың да саны аз емес. Шараның мақсаты да сол. Студенттерге чемпионмен кездесіп, қызықтырған сұрақтарын қоюға мүмкіндік беру. Міне, мен бүгін Абай Мырзахметов атындағы университетіне қонақ болып келдім. Осы университетті бір уақытта бітіргенмін өзім. Мырзахметов университетінің атынан 2017 жылы универсиада болған Алматыда. Сол осы университетінің атынан жүгірдім бұл универсиадада. Бүгін келдім. Балалармен, студенттермен кішкене сөйлесіп, өзімнің жұмысым туралы айттым. Шара барысында марапатталғандардың бірі Асхат Мейрамхан. Ол осыдан бір ай бұрын өз тобымен бірге қалалық квестке қатысып, бас жүлдені жеңіп алған. Көкшетау қаласында университеттер, колледждер арасында бізде квест болатын. Және де сол квестке біз Абай Мырзахметов атындағы университетінен 5 бала қатысып, әртүрлі сол логикалық сұрақтар болды. Және де ол квест 3 түрлі жерде өтті. Сол 3 түрлі жерде өткенде біз логикалық сұрақтарға, есептерге және де кез келген сұрақтарға жауап беріп, алға ұмтылып, содан біз бас жүлдені алып келген болатынбыз. Жастарды қолдау басты мақсат. Бүгінде бұл бағытта бірқатар шара қолға алынған. Біз оларға бағыт-бағдар беріп, көмек қолын созуға әрдайым дайынбыз, дейді ұйымдастырушылар. Біз бүгін түрлі салада жетістікке жеткен студенттерді марапаттадық. Сондай-ақ біздің университетті тамамдаған түлектермен кездестік. Мысалы, бүгінде магистратура бітіріп жатқан студентіміз Қазақстанның үздік студенттер қатарына кірді. Ол ғылыми жобалармен айналысады. Үлкен жетістіктерге жеткен, міне бүгін біз осындай білім алушылармен түлектермен кездестік. Амсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Темірлан Сәлімов, Көкше ақпарат.